20 қаңтардан бері Жамбыл облысында шетелдік көлікті заңдастыру шарасы бойынша қазақстандық есепке 114 автокөлік қойылды. Олардың басым бөлігі Қырғызстаннан келген көліктер. Жалпы бүгінге дейін 1000-нан астам адам заңдастыруға өтініш білдірген. Заңдастыру өте белсенді түрде жүргізіледі. Шетелдік автокөліктердің иелері қажетті құжаттарды ұсынады және заңдастырудың барлық кезеңдерінен еш кедергісіз өтеді. Естеріңізге сала кетейік, мемлекеттік корпорация мемлекеттік қызмет көрсету бойынша құжаттарды қабылдауды жүзеге асыратын арнайы халыққа қызмет көрсету орталығының жұмыс кестесін 2023 жылғы 6 ақпанға дейін дүйсенбі-сенбі күндер аралығында сағат 9:00-ден 8:00-ге дейін жұмыс істейді.